GTA сондай бір керемет ойын сет болады, қараңыздаршы. Бір сапасы өте жоғары, сондай бір кәдімгі көз тартады, бір кәдімгі бір шын өмірде не істейсіз, кәдімгі яғни ойында да дәл соны жасауға болады. Бұл ақш құрама штаттарының қалалары, бірақ аттары өтірік, Лос-Сантос, Винпучи деген аттары бар. Сондай Амир бауырым, дұрыстап ойнасаң жақсы болар еді сен. Бахоне, сан, ойын қалай, жақсы ма, ұнай ма? Да, ұнайды. Өзің ойнаған келіп тұр ма? Да. Қараңыздаршы, бұл жерде қазір менің бауырым Амир. Қазақша айтқанда әмір деп аты турлар өтіп жатыр. Амир, сонымен не задание сенде, қандай жұмыс атқарыватсың? Қашқан. Иә. Жалпы GTA баяғыдан шығарылады, олар ең бірінші 1900 дәлесінде жоқ, бірақ 94-98, сосын 2002, GTA 3, GTA Vice City, сосын GTA San Andreas шықты. Енді GTA 4 мықты болды, ең мықты осы GTA 5 десек болады. Бұның сондай бір ерекшелігі, таксиге отырсаңыз, сізбен таксиге апарып тастайды. Кішкене машина тиіп кетсе, мына жоғары жағында, яғни сондай мына қараңызшы, кәдімгі күн деген кәдімгі бір шынында кәдімгі бір табиғат көз алдыңда көрініп тұр. Кәдімгі өмір десек болады, мына ойында барлығын жасауға болады. Гонка, тамақ іш, ұйықта, мамаң саған аяқта ұрсып жатады жұмысқа кір деп. Мынау жұмыста жоқ, қайда жоқ жұмыстар жасайды, яғни бана тонау, ұрлау, тағы не, сондай жұмыстар жасайды. Сондай. Ал біз қазір сары жүріп баратыр, яғни мына карта бойынша. Мына ойын керемет десек болады. Бұл шынында GTA әлем бойынша бірінші орында тұрған ойын, ең мықты ойындардың ішінде. GTA бір күнде 1 миллиард доллар тапты. GTA 5 әсіресе. Rockstar Games компаниясы бірінші Xbox PlayStation-ға шығарды, одан кейін шамамен 1-2 жылдан кейін компьютерге шығарды. Компьютерде қазір біз ойнап жатырық, яғни ноутбук арқылы міне жалға қойып. Ал бұл телевизорға жалғап қойдық. Негізінде бұларда PlayStation-де сапасы өте жоғары. Менің ноутбугімде де мықты болғасын жоғары болады, бірақ PlayStation-дегі түбі өте мықты. GTA 5-ті қайдан алуға деген сұрақ болуы мүмкін. Негізінде болса сатып алуға кеңес беремін. Бұндай ойынды сатып алуға, яғни орысша айтқанда стоит, бұлар ойын бағалары енді 5000-нан 20000-ға дейін барады. Өттің бе, Амир? Ал? Қаранда. Не? Не болады кем, қаранда қаз соқсып бәр. Мәс, не оқыл? Мен қараңыздаршы, соншалықты... Түлеседі олар ақсақты. Шын өмір сияқты, да, кәдімгі? Көтті, ана олаға автомат бередті. Түлесед бандиттерме қаз. Мхм. Е, менде біліп жүремін деген канал бар ғой, соған салам. Ал енді бандылар келетір. Бұл қазір Франклин деген, мына Франклинмен қазір біз Франклин дейтін біреуді іздеуге келді мында. Мынау бастапқы турлар бұл. Анау Ламер деген досы. Біліп жүремін канал көрермендері, сіздер қандай ойын ұнайды, комментарий жазып кетіңіз. Көбінесе GTA туралы жазып кетіңіз. Қалай ол сізге ойын ұнай ма? Ал сонымен біз гаражды ашып кетір. Мұндай ойын шынында. Артында біреу кетір. GTA-ны Америка құрама штаттары шығарған ойын Rockstar Games компаниясы шығарады. Rockstar Games компаниясы Макс Пейн шығарады.
сосын тағы атақты ойындар шығарады. Макс Пейн 3 шығып атыр, шықты. Бірақ бір ойын шығарса да, өте сапалы ойын шығарады на Rockstar Game компаниясы. GTA 5-ті көбі сүйетін ойын. GTA 5-ті сонша халықты жаулап алған соншалықты. Ал, отылып қалма бұл жерден. Қайтыдан бастайсын аты ойнаймын. Е. Бақ ойнаймын, светті өшіріп көреміз бе? Қалай шығады екен сапас? Иә. Оу, мұның сапасы керемет десем болады. Бұл видеоға түсіріп отырғасын онша емес болады. Былай қарасаң, кәдімгі телевизорды қосып қойсаңыз, сапасы өте жоғары болады. Мен өз басым GTA ойын өте қатты жақсы көрем. Соншалықты бір FIFA бірінші ойын, екінші GTA. GTA-ны мен күтемін бар, кәдімгі версияларын. GTA San Andreas. Мен тона Vice City-ден бастап ойнап көтермін. Vice City, San Andreas. Енді 4-ті ойнадым, бірақ 4-ті ұнаған жоқ маған, бар, білмеймін. Ұнаған жоқ маған да ұнады. Себебі бір 4 бір бірдеме білмеймін, бір ұнамады. Оның себебін айта алмаймын, бір жай ғана ұнаған жоқ. Ал GTA 5, San Andreas дегендер, ол Vice City дегендер шынында тарихта қалатын ойын ғой. Яғни версияларын бірі. Бұл жақсы тұтсын. Мен шадан қалды. Болды, енді қаяққа қашасын. Болды, банаға бандыларды өлтірдік енді. Енді байкты табу керек. Ема. Задание не выполнен дейді. Сен бейт тұрғанда ме ол дейтін баяғыда. GTA-ның, GTA 5-тің тағы бір ерекшелігі десем, банағы сіз ең басынан бастамайсыз, яғни разработчиктер ыңғайлатып қойған қиын болмау үшін. Сосын өте қиын турларды пропустить ету болады. Яғни өтіп кеткен сияқты боласыз. GTA-ның жаңадан ойнап қатқасын, біз әлі кодын пайдаланбадық. Алдағы уақытта кодын да пайдаланамыз. Түннің өзі кәдімгі шын өмір сияқты. Кәдімгі. GTA 5 мен шын айтам бар ол. Тамаша ойын, тамаша шығарды десем болады. Барлық жағынан. Аямаңыздар, GTA 5 сатып алыңыздар, егер Sony PlayStation болса. Тағы не? Компьютер болса сатып алмаңыздар, себебі компьютерге GTA 5 көп сұрайды. Минимально сіздікі 4 гигабайт болу керек оперативкіңіз. Асып саған. Видеокартыңыз 2 гигабайт болу керек. Яғни мен минималкын айтып жатырмын. Сосын 4 ядр болу керек компьютеріңіз, одан төмен болмау керек. Windows 7, 8, 10 болады. Яғни XP-ге бармайды, XP-ден төмендерге. Мына ойнап атқан бала Амир, ол ойынды көп ойнамайтын секілді. Яғни баяу ойнап атыр. Амир, бірақ Let's Play-лер жаман қарайды кәдімгі. Мына осындай видеолар жаман қарайды шетелдің түсірген адамдар. А? Мен сен көрдім, сен қатты көп қарайсың ойларды. Ну, если бірдеме ұнаса иә. Жо, ерінбейді бұрын, бір танымайтын ойындарды бүйтіп қарап отырады ғой. Неге танымайды? Танымаймын. Да нет, ты непопулярные игры смотришь. Например. GTA 5 не смотришь, например, я не видел когда. А, GTA 5 интересно. Мына Амир деген мына GTA 5-ті баяғыдан ойнағым келіп жүр еді. Шыны керек қазір. Мен GTA 5 ойнап отыр едім, мына Амир маған берші деп қоймады. Бердім. Бірақ сосын отырып біліп жүремін, каналына осы ойынды таныстырайыншы деген ойым келді. GTA 5 әлемге танымал ойын. Мен айтпай ақ та сіздер білесіздер. Бірақ біліп қана ойнаңыздар, өте тамаша ойын. Амир, управлениесіне үйреніп ал. Иә, қиын. Негізінде GTA 5-ті джойстикпен ойнаған ыңғайлы дейді. Білмеймін, негізінде ол әр адамға байланысты. Амир, саған джойстикпен ыңғайлы болса, біреуге мышка, кәдімгі компьютермен ойнаған ыңғайлы. Бақоня, Асан ағаңа сок бар ма? Кәдімгі өмір сияқты, ләка қарашы, кәдімгі. Дейсің,